зілзала айтып келмейтін апат. Сондықтан да біздің ел зілзала жағдайына дайын ба? Біле білсеңіздер, бұл үлкен адам шығынына әкелетін қауіп-қатер. Сондықтан оған әркез сақадай сай дайын болған жөн. Бұған кешегі Алматыда болған жер сілкінісі куә. Алматылықтар орын алуы мүмкін жер сілкінісі туралы хабарлама алмады. Тұрғындар басында әбігерге түсті. Бойын үрей билеген халық жапа-тармағай сыртқа ұмтылды. Тіпті көп қабатты үйлердің терезесінен секіруге дейін барды. Көліктермен қала сыртына шығып кетпек болғандарда есеп жоқ. Оның соңы ұзын сонар кептеліске ұласты. Жер сілкінісі туралы ақпараттық ескерту жүйесінде жұмыс жасаған жоқ. Ондағы сыбайластық жемқорлық белгілерін орын алғандығы туралы ақпараттар да түсіп отыр. Ағайын, бұл еліміздің ең үлкен қаласы, жан жақты дамыған инфрақұрылымы мықты Алматыдағы жағдай. Абырой болғанда ғимараттар құламады, адам шығыны жоқ. Десе де, мұндай жағдайдың қайталанбасына кім кепіл? Әсіресе, еліміздің таулы аймақтарында жер асты қазынаны өндіріп жатқан өндірісте өңірлерде зілзала қаупі жоғары. Сондықтан төтенше жағдай министрлігі мен басқа да тиісті мекемелердің зілзаладан қорғану бойынша жұмыстарын мұқият қайта қараған жөн. Сонымен бірге тұрғындар арасында да зілзаладан қорғану шаралары бойынша оқу-жаттығу жұмыстарын жүйелі түрде жүргізіп отыру керек. Фейк ақпараттарға сенгіш халықты қорқыныш биледі. Барлық жағдайда өтірік ақпарат тез тарап кететін бар. Азаматтар тек ресми ақпаратты ала білуі қажет. Әрбір тараған материалды жан-жақты тексеруіміз керек. Сол үшін бізде апатқа дайын болатындай мәдениет қалыптасуы тиіс. Дорогие коллеги, в свою очередь, Акимат и ЧС отреагировали довольно четко. Провели заседание оперативного штаба и были на связи. Центры сбора начали свою работу вовремя. Не было видно мародеров. Чувствовалась работа городской администрации. Дорогие коллеги, администрирование и слаженная организационная работа очень важна. Но вчерашние колебания земной коры многократно повторялись в течение 10 часов с разной амплитудой. Всего было 22 автошока. Это говорит о важности внесения жестких и принципиальных стандартов в сфере сейсмобезопасности Алматы и других высокоопасных территорий страны. Так как в нашей стране на законодательном уровне имеется ряд неурегулированных вопросов по предупреждению разрушительных последствий от землетрясений и восстановлению нанесенного ущерба, в этой связи, как специалист и как юрист по земельным отношениям и вопросам, считаю необходимым в кратчайшие сроки принять следующие меры совместно с парламентом, правительством и экспертным сообществом. Любое промедление чревато большой катастрофой. Итак, первое. Внести законодательный запрет на предоставление земельных участков на участках с тектоническими разломами, а также в селе и оползнеопасных зонах. Второе. Внести запрет на выдачу исходных материалов и разрешительных документов на строительство в зонах с тектоническими разломами. Третье. Маслихату и Акимату Алматы предоставить особый статус в виде дополнительной компетенции по разработке и утверждению правил застройки территории города. Четвертое. Ввести практику проведения обязательного независимого сейсмообследования возведенного объекта с применением виброиспытаний на стадии приемки объекта в эксплуатацию с обязательным участием дольщиков жилых домов и заинтересованной общественности. Пятое. Ввести практику выборочного государственного сейсмоаудита возведенных и принятых в эксплуатацию многоквартирных жилых домов на предмет соответствия с требованиям сейсмобезопасности с последующей отменой актов приемки в эксплуатацию. Шестое. Ввести практику согласования материалов по предоставлению земельных участков, землеустроительных проектов, материалов госэкспертизы ПСД и градостроительной экспертизы с уполномоченными органами в сфере ЧС, сейсмическими службами и научными институтами. Седьмое. Ввести запрет на строительство многоэтажных жилых домов выше двух этажей, выше Аль-Фараби, на горных прилавках города Алматы. Ағайын, табиғатқа қарсылық білдіре алмаймыз, бірақ та қауіпті аймақтарда, қалаларда тұрып жатқан халықтың қауіпсіз жағдай жасау қолымызда. Бұл депутаттық сауал үкіметке, үкімет мүшелеріне жетеді деген ойдамыз. Құрметпен мәжіліс депутаттары. Рахмет.